Алғашқы кейіпкеріміз Атырау теміржол дистанциясының жол жөндеушісі Гүлжан Өтешова. 30 жылдан астам теміржол саласының ыстық суығына төзіп келе жатқан ана биыл 55-ке аяқ басқалы отыр. Мерекеге орай біздің түсіру тобымыз азамат жүгін арқалаған әйелді құттықтау үшін алыс бекетке арнайы барып қайтты. Арстанбек Кенже сөз алады. Теміржол өмір жолы деген күре жолда пойыз қозғалысында кідіріс жоқ. Оны қасқақпай бақылайтын, оқыс оқиға орын ала қалса уақытылы қалпына келтіретін жол жөндеушілердің бірі Гүлжиян Өтешова. Гүлжиянның бригадасы қазір бұрылыстағы теміржол табанын ауыстыру үстінде. Жыл маусыммен санаспайтын ынтымақты ұжым бүгін араларындағы жалғыз нәзік жанды төл мерекесімен жұмыс басында құттықтады. Жүретіғын жанына жина берен, ақындарда параққа құйған өлең, пайғамбардың хадисін ұрандайды, ана, ана, анаңды сыйла деген деп, аналарымызды бүгінгі шын жүректен құттықтаймыз. Құтты болсын, құтты болсын! Қызығымен шызығы бірге жүретін жұмысқа енді, кейде машина өзіліп далада алып қоямыз енді. Темір жолшы деген енді, жақсы мамандық қой енді. Қиын болғанмен де төзімділікті, тәртіптілікті таза етеді, жауапкершілігі көп. Темір жол енді темірдей тәртіп қой. Өтешіптер отбасын теміржолшылар әулеттеуге толық негіз бар. Гүлжияның үш ағасы мен баласы Алтынбек осы салада жұмыста. Әулеттің жалпы еңбек өтілі 100 жылдан асады. Атырау теміржол бөлімшесінде мұндай еңбекші отбасы көптеп кездеседі. Себебі ел егемендігімен бірге іргесін бекітіп ілгері басқан теміржол саласы жұмысшылар мүддесіне жауапкершілікпен қарайды. Компания бойынша осы бірінші аналарға, көпбалалы аналарға өзінің келісімшарт бойынша арнайы көмектер бар. Арыздар бойынша демалу орындарына жолдамалар беріледі. Биыл 33 адам, оның 7-і зейнеткер демалып келді. Атырау теміржол дистанциясы Сағыз стансасынан бастап ресей мен шекарадағы Дина Нұрпейісова теміржол бекеті аралығындағы 550 шақырым жолға жауапты. Ұжымда 800-дей жұмысшы болса, оның 74-і қыз келіншектер. Өткен жылы мекеме бойынша 9,5 шақырым жол күрделі жөндеуден өткізілді. Көптеген бұрмалар мен кіреберіс жолдар қалпына келтірілді. Мұнда саналы ғұмырының 32 жылын теміржолға арнаған Гүлжиян Өтешованың да үлесі бар. Арыстанбек Кенже, Әзілхан Уақитов, Амантай Матенов, қорытынды жаңалықтар, Атыраудан.